әлемнің дік экономикалық жағдайда, әсіресе Украинаның кризисіне байланысты, ДОСОға кіру кірмеудің төңірегінде Қазақстанға бұлай ойланатын мәселе бар. Сонда біз ертең ба, кеш пе, қазір болып жатқан мына Ресейдің, енді сіз енді қаржыгерсіз ғой, осын төңірегінде мына теңге мен рубльдің жағдайын жақсы білесіз. Осын девальвацияныңға байланып қалмай, білдіңіз ба? Осыған кішкентай ауқымды кеңірек ұстап, сол санкцияларға Қазақстан қоса, қосарланып кетіп қалмауды біз осы ДОСОның жолымен ойластырсақ деген менде пікір бар. Жо, мысалы, тауарлар алғанменде ертең инфляция болмай ма? Инфляция бола ма деген мысалы бір қауіп бар да? Мен түсінігім бойынша арзан зат келсе, ол инфляция болуы мүмкін емес. Но бірақ... Инфляцияның тәуекел күшейеді. Себебі шетелде зат қымбаттаса, бізде де қымбаттауы мүмкін. Жаңа бекенді айтып отыр ғой, қаржы саласына байланысты ең үлкен тәуекел мұнда. Біз әлемдік неге кіргеннен кейін сауда ұйымына, біз ұлттық қаржы жүйесін жоғалтып алуымыз да мүмкін. Себебі ояқтан әлемдік үлкен қаржы саласы келеді. Әсіресе, біз оған келісім берсек, бөлімшесін ашқанға. Сол кезде біз... Арзан несиелер келуі мүмкін. Арзан несие береді, жоғарғы депозит береді 1-2 жыл. Сөйтеді біздің банкіні, төмендет жібереді. Олар біз ұлттық банк жүйесі азайғаннан кейін, олар жаңағы деңгейін көбейтуі мүмкін. Сондықтан мына қазір ұлттық банкінің мына біз банк саласын, қаржы саласын үлкен қабілетке сай жасауымыз қажет деп атқанда осыдан ба деп ойлаймын мен. Осыдан ба деп ойлаймын. Ал тағы бір айта кетейін деген ойым, мен түсінігім бойынша біз мына ұжымға кіргеннен кейін біз жалпы экономикалық саясатымызға көптеген өзгеріс енгізуіміз қажет деп ойлаймын. Біз ұлттық кооперация болмай, біз ұлттық жаңағы модернизация болмай, а біз модернизацияны кішкентай мекемемен ешқашанда жасай алмаймыз. Бұл үлкен қазіргі заман талабына сай мекемелер бізде көптеген даму қажет. Кешенді түрде даму керек. Әрине, сонда ғана біз модернизация жасап, сонда ғана біз бәсекеге сай боламыз. Кішкентай мекеме ешқашанда ол бәсекеге сай болмайды. Сондықтан мен жаңа ұлттық кооперация қажет деп отырғанымды осыны. Бірақ енді алып қорлар бар емес пе, мысалы бүкіл еліміздің барлық бір зауыт фабрикаларын үлкен-үлкен жаңағы өндіріс ошақтарын біріктіріп отырған. Олардың рөлі дәл осында бір кооперацияға жатпай ма мысалы? Біз жаңағы ұлттық жаңағы стратегиялық объектілердің барлығы қазір көбісі жекеменшік қолда ғой. Менің түсінігім бойынша біз осыны уақытсы жеткен кезде ол мемлекетке ауысу қажет. Ал орта кіші бизнес осы мекемелердің ар жағында қасында дамуға қажет. Жоқ, енді мысалы дүниежүзілік сауда ұйымы қанша дегенмен біздің енді қазір экономикада да өзіміздің бір қанша дегенмен өзіміз тәуелсіздік бар. Дәл бір 100% демегенмен бір тәуелсіздік бар. Енді сол тәуелсіздіктің аясын оған сайын тарылтады деген бір үрей болып отыр да, мен сондықтан сұрап отырғаным. Ол үрейіңіз дұрыс ол. Біз үрей болмас, оны жасыратын жоқ. Біз бүгін мысалы мына ВТО-ға кірмей, біз солардың условиясымен жұмыс істеп жатырмыз. Бәрібір. Иә, бәрібір сол условияға. Мысалы айтты, жаңа ауыл шаруашылығын қолдау деңгейі деп. Біз ол анау үлкен деңгейіне әлі жеткенде жоқ біз әлі біз. Неге өзгеріс болмайды? Мен ойымша жаңа кооперацияда ма деймін. Біз тікелей жағдай жасауымыз керек. Біз жаңа атқарушы биліктің тек қана мынау бір көрсеткіштерге халық көп байқай бермейтін емес, өндірістің дамуы бірінші көрсеткіш болу керек. Сонда ғана біз ұлттық товар болса, біз бәсекеге дайынбыз деп айта аламыз. Біз сонда ғана біздің экономикамыздың әлеуметтік жағын басқара аламыз. Әрине, конечно, халыққа да мүмкін пайда келуі мүмкін мынадан. Себебі арзан баға келеді.
арзан несие келуі мүмкін. Но бірақ та біз түбімізді ойлауымызға жетіміз ғой. Мынау енді ДСО-ға кірудегі басты кедергі болып отқан ауыл шаруашылық саласы ғой. Ал енді мен осы мәселе... Ауыл шаруашылық саласы еліміздің 50% солдатта тұрады. Ал енді мұны ауыл шаруашылығының төңірегінде жаңа аграрлық саясат жүргізбей, бұл мәселе оңбайды, орнына келмейді. Неге дейсіз ғой? Міне ауыл шаруашылығын баға беру үшін мал басы менен жер менен айтудың қажеті жоқ. Оған бағаны қазір мынау беріп отыр, мына тауар өндіруші азық-түліктің бағасы өсіп баратыр, өсіп баратыр, өсіп баратыр. Яғни айтқанда біз өндіріп отырмыз нашар. Солай емес па? Шетелден келіп отқан нәрсе көбейіп отыр, көбейіп отыр. Біз значит өндіруіміз нашар деген сияқты. Ал енді біз өзіміз өндіруші не істеуіміз керек деген саясатқа әлі жауап жоқ. Осы мәселені мен үкіметтің алдына міне бил 5 жыл болды айтып келатырмын. 2009-дан бері. Қазір ауыл шаруашылығын шикізатпен өлшеуді қою керек. Мал басымен өлшеуді қою керек. Жердегі жылдағы миллиардтаған жаңағы өнімді алғанмен қою керек. Қазір тауармен сөйлеу керек ауыл шаруашылығының төңірегінде. Мысалы, халық қанша мына тағамды пайдаланды. Потребление. Енді сондай тағамды сен өзің жергілікті жерде қаншасын өзің өндіріп жатсың. Қаншасын шеттен әкеліп жатсың деген сияқты, осыған бізде анықтама жоқ. Осының төңірегінде жұмыс жоқ, білдіңіз ба? Сондықтан мына біз жергілікті жерде әр отбасын, әр ауылды, әр ауданды өзінің жерінде, өзінің ресурстарын пайдаланып, ауылдың тағамын өндіруге бетбұрыс жасамай, соны қолдауға экономикалық механизм жасамай, ауыл шаруашылығының төңірегінде әңгіме жыл сайын жүре береді, жүре береді деген сияқты. Бағаңызды көтеріле береді. Менің әңгімем осы. Сондықтан менің айтарым, қазір көп нәрсені енді түсінетін уақыт болды. Мысалы деймін де, қазір жаңа аграрлық саясат керек. Ярине ДСО-ға кіреміз. ДСО-ға кіргенде де ДСО айтады. Мына ауыл шаруашылығына көмек жасап отқан субсидияларыңыздың кейін 3 жыл, 5 жыл сіздерге рұқсат, бірақ төмендету керек деп бәрібір айтады. Соған біз дайынбыз ба? Дайын емеспіз. Көптеген бір рейтингтер бойынша біз енді 150 мемлекеттің ішінде 50-ші орында 50-лікке кіріп қалыппыз. Жалпы осы рейтингтер бізді дүниежүзілік сауда ұйымына кіріп, сол жерде табысты бола алатын ел ретінде көреді, Бейсенбекова. Сіз қалай ойлайсыз? Мен келсем, енді ол жалпы мемлекеттік макро көрсеткіш қой. Саяси ангажированный мәселе ме ол? Жоқ, үйтіп айтуға болмайды. Мен түсінігімше бізде бәсекелестік жағынан, бәсекелестікке төтеп беру жағынан да біз мысалы 150 мемлекеттің ішінде алғашқы бір 50-лікке кіріп отырған ел екенбіз де мысалы. Біз тек қана жаңағыдай бүкіл әлемдік көрсеткішке жетпей, біз сапа, әлеуметтік жағы, халықтың нақты әр адам тұрмысы. Мына әлемдік ұжым, сауда ұжымы, біздің әр адамның халқының әр семья басына қандай пайда келеді? Біз осы жөнінде көп әңгіме айтуымыз қажет. Ол пайда келеді, біздің халықтың тұрмысы жақсы болса. Сонда ол сапалы тағамды таңдап алады. Ол пайда келеді, біздің халықтың көпшілігі жұмыс істейтін болса. Жақсы, кеден одағы аясында ішкі нарықты қорғап, отандық өндірісті дамыту бағыты болса, қазіргі дүниежүзілік сауда ұйымына кірген кезде барлық кедендік кедергілер алынып тасталынады. Осындайда еліміздің екі қайықтың басын ұстап тұра ма деген сауал туындайды. Құрметті көрермендер, бұл тұжырым бағдарламасы. Келесі кездескенше, хош сау болыңыздар.